Тікелей эфирде жаңалықтар. Қармақшы ауданы тұсында су шайып кеткен көпір жақында қалпына келтіріледі. Сырдариямен мол су жүріп, әрі өзен иірімдеріне мұз тұрып қалғандықтан Далдабай мен Қызылтам елді мекендерінің маңында су жайылған еді. Мамандардың айтуынша бұл дария деңгейі көтерілген кезде жиі болатын табиғи құбылыс. Дегенмен Жалағаш Осалы бағытындағы облыстық маңыздағы жолдың 31 шақырымындағы өткелге су сыймай жолды жырып кетті. Оны қалпына келтіру жұмыстары су қайтқаннан кейін басталады. Жиналып қалған су сең қазір Төребай би ауылының тұсынан өтіп кеткен. Енді ауылдарға қауіп жоқ, дейді мамандар. Шығымдарды қазір есептеп жатырмыз. Резервтен қаражат қаралып, сол су шайылған жерлердің барын су қайтуына байланысты біз Қазақстанда тиісті жұмыстарды атқарып, халық игілігіне берілетін болады. Бүгінгі күні есептері бойынша суда мұз еріп жатыр, судың температурасы жақсы. Сөйтіп біз өз болжам бойынша ешқандай қауіпсіз Арал теңізіне қарай суды, мұзды сеңді шығарып салатын болжамдар бар. 25 наурызда біздің облыстың жалпы территориясынан шығып Арал теңізіне қарай құйыла бастайтын болады.